көзілдірік таққан дұрыс па, әлде линза ма? Қайсысы тиімді? Денсаулық сақтау мамандары бұл туралы не дейді? Адам ақпараттың 90%-ын көз арқылы қабылдайды екен. Ендеше бүгін біз жоғарыдағы сауалдарға жауап іздеп көрмекпіз. Біріншіден линзаның артықшылығына тоқталсақ. Қазір әлем бойынша 125 миллион адам линза тағады. Олардың 40%-ы 12 мен 25 жас аралығындағы адамдар. Көзілдірік кигенде көз бен әйнек аралығында айтарлықтай қашықтық болады. Ал линза мен қарашықтың арасында ауа да болмайды. Сол себептен көз әйнекке қарағанда линза бейнені анығырақ көрсетеді. Линза көзілдірік секілді шаң жинамайды, бетіне сызық түспейді. Сәл микроб түскен жағдайда арнайы сұйықтығымен бірден тазалауға болады. Спортпен айналысуға да ыңғайлы. Линза кигенде қасыңызда біреу сөйлесе, оған бұрылмай-ақ көз қиығыңызбен қарасаңыз да көрінеді. Осы ретте көзілдірік пайдаланатын адамдардың қарашығы көбіне қозғалысқа түспейді. Сондықтан көзге арналған жаттығуларды міндетті түрде жасау қажет. Контактілі линза кез келген адамға үйлеседі. Көзілдірік киетін болсаңыз, одан өзіңіздің бетіңізге сәйкес келетін, келбетіңізге жарасатын түрін жақсылап таңдауыңыз қажет. Дәрігер ретінде беретін кеңесім 18 жасқа дейінгі жас өспірімдерге көзілдірік киген дұрыс деп ойлаймын. Одан ары қарай уже не киюге болады? Контакты линзаларды. Көз әйнектің де өзіндік басымдығы бар. Ол көзге ешқандай инфекцияларды жұқтырмайды. Мәселен, линзаны лас қолыңызбен пайдаланатын болсаңыз, соңы жақсылыққа апармауы мүмкін. Көзіңіз шаршаған уақытта көзілдірікті шешіп, көру жүйесін кез келген уақытта тынықтыруға болады. Сонымен қатар көз әйнекті пайдалану қаржылық тұрғыда тиімді. Ұқыптап ұстасаңыз, көзілдірік бірнеше жылға дейін шыдас береді. Көз әйнектің тағы бір артықшылығы ол линза сияқты көп күтімді талап етпейді. Тек сүлгісі мен қорабы болса болғаны. Көзілдірік пен линзаның басты артықшылықтары мен кемшіл тұстары осы. Қазақта көзімнің қарашығындай қымбатсың деген түсінік бар. Көздің күтімі қаншалықты маңызды екені айтпаса да белгілі. Өйткені денсаулық басты байлық.